Ұстаздар, сізді келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңызға, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Өз шығармашылығымнан ұстаздарға арнау. Қанша жыл білім берген ұстазым ай, демалып бір күн тыныш жатпадың ай. Мыңдаған шәкірттерді тәрбиелеп, өшпесіз, қалдырыпсыз аттарың ай. Көп мағлұмат алдық біз өткеніңнен, төрт тоқсан, жаз, күз, қыс пен көктеміңнен. Қанша шәкірт түленіп ұшырдың ау өзіңнің тәрбиелі мектебіңнен. Қайыспас қиындықтан қара нарым, не көрмеді өмірде даналарым. Сол ісіңді жалғастырып жатыр, міне, жас ұрпақ, кейін өскен балаларың. Құрметті, ұлағатты ұстаздарым, әр кезде демеу болар баталарың. Аттарыңды ән қылып өлең оқып, алдарыңда тұр, міне, балаларың.